Алматыдағы ең ірі кардиология орталығына былтыр 14 мың азамат жүгінген. Соның ішінде 9 мыңнан астамы ауруханаға жатқызылған. Науқастар арасында бұған дейін ревматизм жиі кездессе, қазір азаматтарда жүректің ишемиялық ауруы және ми қан айналысының бұзылуы жиі кездесетін болған. Медициналық мекемеде емделіп жатқан бұл Анатолийде инфарктпен құлаған. Сосуд, который был сужен. Дәрігерлер жүрек қан тамырларының бітелген тұсына стенд қойды. Оны қойған уақыттан бері жағдайым жақсарды. Жүрегімнің ауырғаны да қойды. Бұған дейін жүрегім ауырмаған еді. Дер кезінде көмек көрсеткен үшін орталыққа алғысым шексіз. Әдетте егде жастағы азаматтарда кездесетін инфаркт жылдан жылға жасарып барады. Бүгінде бұл дертке 20 жастағы бозбала мен бойжеткендер шалдыға бастаған. Дәрігерлер жастардың қатерлі дертке жиі шалдығуын қозғалыстың аздығы, дұрыс тамақтанбау және холестериннің жоғары болуымен түсіндіріп отыр. Азаматтар өздерінің денсаулығына көп көңіл бөледі. Қазір емханаларда скрининг программалары бар, бағдарламалары бар, солардан өтіп жатыр. Егер сол скрининг нәтижесінде жүрек ауруына қауіп туындаса, онда ары қарай тереңдеп тексеру ұсынылады. Соның нәтижесінде көп адамдарда дер кезінде анықталып жатыр жүрек аурулары. Өткен жылы кардиология орталығы стенд қою бойынша 1500 науқасқа ота жасаған. Заманауи технологиямен жабдықталған орталық биыл жаңа диагностикалық аппараттар сатып алмақ. Осы кардиологиялық жүрек тамыр ауруларына арнайы бағдарлама жасалып, тиісті қаражаттар бөлініп, дәрігерлердің бәрі оқудан өтіп, қазір барлық облыстың орталығының өзінде де коронографияны жасай береді. Жүрекке стентирование жасайды, шунтирование жасайды. Қараңыздар, 2007 жылы мұндай түрлі тексеруді, операцияны тек қана 40 адамға жасайтын болса, 2017 жылы 5000-ға жоқ адамға жасап отыр. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында кәсіпкерлер қаладағы емдеу мекемелерін жаңа технологиямен жабдықтауға жағдай жасаймыз деп отыр. Биыл бірыңғай ақпараттық жүйе жүзеге асырылып, жедел жәрдем қызметіне смарт технологиялар енгізілмек. Қалада қарбалас сәтте жедел жәрдем қызметінің жүруі де қиындайды. Сондықтан жылжымалы модульдік блок жүйесін енгізуді жоспарлап отырмыз. Оны қаланың 35 жеріне орнатамыз. Онда кем дегенде бірнеше дәрігерден құралған екі бригада тұрады. Олар шақырған азаматтарға дер кезінде барады. Қосалқы станция салу шығынды. Сол себепті басқа жолдарын қарау қажет. Модульдік жүйеге көшу керек. Күнделікті 103 қызметі бойынша 177 жедел жәрдем көлігі жұмыс істейді. Смарт технология бойынша барлық көлік заманауи гаджеттермен қамтылатын болады. Перизат Көмекбайқызы, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.